Қарағанды облысының кәсіпкерлер палатасы аймақтың ұзақ мерзімді дамуына және стратегиялық жобаларына форсайт болжам қолдануды ұсынып отыр. Алғашқы форсайт болжам Ресейдің сарапшы ғалымдарының қатысуымен өткізілді. Пікірталаста сарапшылар 2030 жылы Қарағанды қаласы қандай болу керек, қай салада даму қажет деген мәселені жан-жақты талқыға салды. Әсіресе облыс орталығына іргелес жатқан шағын қалаларды дамыту жайы пысықталды. Жиынға 40-қа жуық сарапшы қатысты. Олардың қатарында мемлекеттік орган өкілдері, ғалымдар, мұғалімдер, экономистер, кәсіпкерлер, қаржыгерлер және жастар мен үкіметтік емес ұйым өкілдері бар. Тыңдаушылар құрамы қоғамның барлық тобының мүддесін көздегендіктен оларға аймақ дамуының келешек құндылығын анықтау оңайға соқпады. Өкінішке орай қазір шағын қалалардың басым бөлігі бір саланы тірек етіп келеді. Ал кәсіпорын жұмысын тоқтатқан жағдайда жұрт жұмыссыз қалып, өңірдің әлеуметтік экономикалық ахуалы күрт құлдырайды. Сондықтан шағын қалаларды сан салада дамытып, ұзақ мерзімді жобаларды жүзеге асыру қажет деді жиында сөз алғандар. Программа моногородов предусматривает огромные ресурсы, но реализовывать их нужно. Шағын қалаларды дамыту бағдарламасын жүзеге асыру үшін қазынадан қыруар қаражат бөлініп отыр. Ендігі міндет соны тиімді игеру. Айталық, қазір Шахтинск, Саран, Абай қалаларын қай бағытта дамыту қажет деген сауалға қоғам сан түрлі пікір айтуда. Өткенге көз жүгіртсек, бір саланы тірек еткен шағын қалалардың көпшілігі экономика құлдыраған кезде тоқырап қалғанын білеміз. Сондықтан біз өміршең жобаларды қолға алып, ұзақ мерзімге жоспар құруымыз керек.